Астана қаласының белсенді жастарына арнап 3 күндік жазғы лагерь ұйымдастырылды. 19 бен 29 жас аралығындағы 150-ге жуық азамат тегін демалып қана қоймай, түрлі шараларға қатысты. Белгілі сала мамандарымен тәжірибе алмасып, өздерін толғандыратын мәселелерді талқыға салды. Қоғам белсенділерінің ұсыныстары ескеріліп, жүзеге асырылады дейді ұйымдастырушылар. Шара Астана қалалық жастар саясаты мәселелері басқармасының бастамасымен тұңғыш рет өткізіліп отыр. Енді біз дәстүрге айналдырғымыз келіп отыр осы шараны, себебі жастардың тарапынан өте ризашылық, өте жақсы-жақсы ойлар, жақсы пікірталастар, ұсыныстар өте көп. Жастардың тарапынан көптеген осы отбасылық болсын, рухани болсын, құндылықтарды жаңғырту бойынша, яғни бір ұсыныстарды күтіп, біз ұсыныстарды алдық, енді соны қала игілігі үшін жүзеге асыру болып табылады. Қалада немесе басқа орталарда осыны біз сияқты коляскада адамдарды бөліп жармай, барлық жандармен бірдей қарым-қатынаста болуға, жастарды соған үйретсе, көзден үйретсе, бізде ешкімнен кемсіпей сөйлессе екен деп, және әрбір жерде жағдай пандус, яғни сондайлар жасалса, ыңғайлы, мүмкіндігі шектеулі жандарға қиын болмайтындай жағдай жасалса екен деген ұсынысым болар еді.